кеттер, бастаймыз ба? Ерсін аға, өзі Ерсін аға демекші, сізді көбінде бір интернетте де, бір өмірде де, бір Ерсін ұстаз деп айтып жатады. Соған бір әбден құлағымызда, бір көзімізде әбден үйреніп кеткендіктен бе екен, өзі бір Ерсін аға деп айту бір түрлі бір жараспайтын сияқты ма екен? Ерсін аға деп айта берсек болады ғой, айта берсе. Сөйтіп айтатындар бар ма өзі сізде? Енді шәкірттер Ерсін ұстаз дейді, былай таныстар, Ереке дейді, інілерім бар, өзімнің ауылдастарым бар, Ерсін аға дейді, бағанағы інілерім достары Ерсін аға дейді. Сол үшін маған қайсысын айтсаңыз да бәрі құлағыма үйреншікті, ешқандай проблема жоқ. Әлде мырза деп айтсақ па екен, қалай өзі? Кейде бір кісілер айтады, мырза деп айтқан дұрыс дейді. Мырза деген кішкене үйреншікті емес енді, басқасы үйреншікті. Аға дей береміз ғой. Онда Ерсін аға, жалпы бұрында енді сұхбаттарға дайындалған кезде алдыңғы толқын бір журналист ағаларымыз бір кітапханаға баратын, ол кісілердің бір бұрынғы ескі архивтегі бір газеттерін ақтаратын, қазір өзі бір кісі туралы ақпарат іздесек бір интернеттен бір аккаунтын іздеп қарайтын болдық қой енді. Интернетте сіз жайлы жалпы өзіңіз жайлы айтайын дегенім ақпараттар тым аз. Енді бір уағыздарыңыз, пәтуаларыңыз, насихаттарыңыз жеткілікті, бірақ өзіңіз жайлы ақпараттар тым аз сияқты көрінеді. Неге осының бір себебі білсек бола ма? Мен жалпы өзім жайлы бір ақпараттарды арнайы бір жерге қойған емеспін, бірақ енді адамның қысқаша өмір баяны болады ғой. Енді оны жұмыс орнына тапсырасың, бағанағы кейде сұратады, бағанағы журналистер сол кезде бересің. Сол мәліметтерді мен өзім интернетте көріп қалдым, Википедиядан да. Википедияда бар екен деп сөйтіп соны көріп қалдым. Мен оны кім қойғанын, қашан қойылғанын мен өзім білмеймін. Жалпы енді біздің айналысатынымыз осы уағыз насихат саласы болғандықтан да шәкірттер уағыз насихаттарымызды қояды. Мешіттің сайты, тағы да басқа да сайттар уағыз насихатты қояды. Ал жалпы бір өзіміз жайында бір мәлімет қоюды өз алдына бір мақсат етіп олай біз қойған емеспіз. Сол үшін де яғни бұл жалпы кез келген уағызша қарайтын болсақ, оның де тура сондай. Адамдар уағызымен таниды. Ал бірақ оның жеке өмір баяны былай баяндалып жатқанын көрген жоқпын. Бір жағынан енді біз бір ондай бір арнайы, енді ол адам бір белгілі бір жасқа жеткен кезде егер үлкен еңбек сіңірсе, соған арналып бір кітаптар жазылып жатса, сол кезде ондай нәрсені кездестіруге болатын шығар. Ал бірақ енді біз ондай еңбек сіңірдік деп мен айта алмаймын. Онда Ерсін аға, бір осы сұхбатымызда бір өзіңіз жайлы кішкене сұраңқырасам, айыпқа бермесеңіз. Жалпы сіздің 81 жыл туғаныңызды білеміз. Осы рас қой, оңтүстік Қазақстан облысында. Нақты бір қай ауылда туылдыңыз? Осы төңірегінде бір қысқаша айтып өтіңізші. Или қалада өскен баласыз ба? Балконнан дворға қарап дегендей, әлде топыраққа аунап өстіңіз бе, қалай өзіңіз? Қылтимадан неге қарап дейсіз ғой, бағанағы аулаға қарап деп. Жоқ, мен Ордабасы ауданы, оңтүстік Қазақстан облысы Ордабасы ауданы, енді бұрынғы атауы Камсамол деп аталған, қазіргі атауы Төрарық, Қараспан совхозы Төрарық елді мекенінде ауылында дүниеге келгенмін. Сонда мектепке барып, сонда өстік. Кейін уақыт өте келе Шымкент қаласына көштік. Ал жалпы сол ауылда туылып, сол ауылда өскенмін. Октябрят жаңағы пионер болған шығарсыздар? Октябрят болдық, пионердің басын көрдік. Комсомолға іліне алдыңыздар ма? Жоқ, комсомолға іліне алған жоқпыз. Құдайға шүкір, тәуелсіздігімізді алып, еліміз сонымен ар жағына. Ондай бағана комсомол болу, ар жағына партияға кіру деген секілді ондай нәрселер болған жоқ. Жалпы мектепте қалай оқыдыңыз аға? Бір озат оқушы болдым деп айта аласыз ба? Жалпы мектепте, Құдайға шүкір, жақсы оқыдым. Енді білмеймін, қазір бар ма жоқ па, сол Лениннің басы бар, бағанағы суреті бар, кейбір мақтау қағаздарым да бар. Бір уақыттары бір кішігірім ақшалай сондай бір стипенді демейміз ғой, не дейміз, бағанағы бір премия сияқты сондай берілген, сондай да алдым бір екі рет. Жалпы Құдайға шүкір, енді мектепте үлгерім жақсы болды. Аға, мектепте бір өскенде кім болам деп армандадыңыз жалпы? Бір балалық арманыңыз қандай еді өз мамандыққа қатысты? Жалпы менің әкемнің әкесі, атам діндар адам болған. Әкемнің ағасы да діндар адам болған, марқұм, Алла рахымына бөлесін, ол кісілерді
және солардың артынан еріп, әкемде Бухараға дін оқуын оқуға кетті. Мен кішкентай кезімде есімде сол дін оқуына оқуға кеткен еді. Және маған әрдайым осындай қари деген болады, қари деген Құранды толық жаттаған болады, деген секілді осындай қызықтыру сөздерді көп айтатын. Және өзімнің сол атамды да кішкентай кезімде есімде ескі қазан баспа Құраны болатын. Енді бұрынғы уақытта сол қазан баспамен оқыдым. Сонымен есім құлағымда қалып қалған Ясин уал Құран аль-Хаким деп бағанағы Ясин сүресін оқып жатқаны қазірге дейін көз алдымда. Сол кісілердің әсері болар, бағанағы әкемнің бағанағы қызықтыру сөздері болар. Сол себепті мен кішкентай кезімнен иншалла бағанағы қари боламын, имам боламын деген секілді сондай ниетпен, сондай мақсатпен өстім жалпы. Сол себепті, яғни бір басқа мамандық иесі болғым келеді деп жүріп, одан кейін барып, кенеттен имамдыққа ауысып кетті деген секілді ондай нәрсе болған жоқ. Мені жалпы әкем сол 5 жасымнан бастап мұғалім сәні дейді ғой, бағанағы араб тілін, әріптерін үйретіп, әкем кішкене қаттылау адам еді. Сонда апам, яғни әжем келіп араша түсіп, әлі мектепке бармаған кезім ғой, кішкентай бала ғой деп мен жылап қаламын. Сөйтіп әйтеуір сол кішкентай кезімнен діни тәрбиемен тәрбиелендім. Демек бір бала кезімнен бір осы жолға бір ата-анам, жаңағы әкем осы жолға бір саналы түрде дайындады дейсіз ғой. Иә, сол кішкентай кезімнен соған менде бейімділік болды. Өйткені кішкентай кезімнен құлағыма сол нәрсе құйылды. Аға, сіздің бір 98-ші жылы, егер 81-ші жылы дүниеге келген болсаңыз, 98-ші жылы бітірдіңіздер ғой, қателеспесем. Өзі 98-ші жылы футболдан, қателеспесем, 16-шы мәрте әлем чемпионаты өткен болатын Францияда. Осы спортқа қызығушылығыңыз қалай? Жалпы сол әлем біріншілігін футболдан көре алдыңыз ба? Көрдіңіз ба? Енді біз ол уақытта, жалпы одан алдында, мен осы жазғы уақыттарда медресеге барып, одан алдын бағанағы Ташкентке барып, сол жазғы уақытта Құран жаттауға арнайтын сондай мектеп бітіруден алдын әдетке қойылған еді. Сол себепті 98-дің жазы болу керек. Ол уақытта, ол уақытта мен медреседе болдым. Бірақ әйтеуір ауылға келген кезімде сол соңғы бір 3-4 ойынын көргенім есімде. Өзі жалпы әдетім сондай, осы футбол жағында соңғы ойынды, немесе бағанағы полуфинал мен финал дейді ма, бағанағы сондай 1-2 ойынды ғана кім жеңді деген секілді оны көрсем көрдім, көрмесем бағанағы қысқартылған варианты YouTube-та, басқа да қазір солай ғой болып жатады. Соны көретін болмасам, бұл арнайы уақыт бөліп көрген емеспін. Бірақ сол соңғы ойынын көрдім деп айта аламын. Жалпы спортқа қызығушылығыңыз қалай? Спортқа қызығушылығым, Құдайға шүкір, бар. Жалпы біз сол медреседе жүрген кезде арнайы ұстаз келіп, бізді жаттықтыратын. Сол сенбі, жексенбі күндері еді ол уақытта, сол демалыс күндері. Бағанағы кішкене каратамен айналыстық сол уақытта. Одан кейін өзім арнай бағанағы бір кездер болып еді, тай бокс дейді, бағанағы тайландский бокс деген. Соған кішкене қатыстым. Солай кішкене бұл айналысқаны бар. Одан кейін Ливанға оқуға барған кезде бізде тренажерный зал болатын. Сол жерде айналысып жүрдік. Бірақ арнайы бір спорттың түрін қуып, бағанағы одан бір белбеу алып, ондай нәрсе болған жоқ. Жаңағы сіз айтып отырған каратэ, бір тай бокстарды шыныңызды айтыңызшы, бір өмірде қолданған кезіңіз болды ма? Мен өмірде бүйтіп мектеп кезінде бағанағы кім атаман деген секілді сондай, ол да енді бір 5-ші класқа дейін болды ғой. Сол уақыттарда төбелескенім болмаса, ол кезде төбелесу бағанағы кім бірінші жылайды деген секілді солай болатын еді ғой. Сондай болмаса, былай бір кәдімгідей біреумен төбелесіп, бағанағы мұрным бұзып деген секілді, немесе бағанағы әлгі жаппай деймін, группа ғой дейміз ба, сондай төбелестерге қатысып деген секілді ондай нәрсе болған емес, Құдайға шүкір. Медреседе де ондай бір біреумен ілінісіп төбелесіп деген секілді ондай нәрсе болған емес. Бір жағынан енді табиғатымда енді ондай бір не дейді орысша, конфликтный дейді ғой, ондай адам емеспін деп ойлаймын негізі. Өте жақсы. Аға, сіздің қари екеніңізді білеміз. Осы Құранды қай кезден бастап жаттап бастадыңыз, және
қай кезде жаттап бітірдіңіз? Жалпы неше жыл кетті Құранды толық жаттауыңызға? Енді жалпы Құранды жаттауды мен сол қатты қолға алып кірісе бастағаным 10.5 жасымда болды. Содан бастап, әсіресе бағанағы каникул кездерінде көбірек уақыт бөліп деген секілді, енді мектеп кезінде жаттап, кейін каникул кезінде соның бәрін қайта-қайталап пісіріп деген секілді, солай болды. Ал толықтай отыру сол мектепті бітіргеннен кейін болды. 3 жыл көлемінде, енді 2 жыл арнай сол Құран жаттау орталығында дәрілер қаматты Құран кәрім жаттау орталығы медресесінде оқыдым және бір жыл Шымкентте оқып жүргенде Шымкентте араб тілі курсын оқыдым, сонымен бірге қосымша, яғни медресе екеуін бірге алып отырып, солай 3 жыл уақытым кетті. Одан алды мектептегі кездер бар. Сонымен яғни толыққанды 3 жылда жаттап шықтым деуге болады. Жалпы Құранды неше жылда бір жаттап бітіруге болады аға? Енді жалпы жылдам бітіргендердің бір рекорды бар ма өзі бір? Жылдам жаттағандардың дәлелі. Негізі мәселе жалпы, егер тек қана бір жаттап шығу деген секілді мәселе болатын болса, оны тез жаттап шығуға болады. Мен өзімде мысалы бағана жаттау қабілетімді тексеру үшін бір кездері бағана тезірек бітіргім келіп кетеді. Әсіресе соңғы 5-6 пара қалған кезде, енді ар жағында былайша айтқанда мәре көрініп тұрған кезде асығысасың. Сол кезде көбірек жаттаған кездерім болды. Мысалы күніне 15-тен жаттаған кездер болды. Егер күніне олай жаттайтын болсаң, онда тез бітіріп шығуға болады. Бұл жерде бізде жалпы қариялық саласында бір жаттап шығу деген мәселе бар. Одан кейін сол Құранды толықтай пысықтап, пісіріп, жадында сақтап, және ораза кезінде хатымға өте алатын болып, дайын болу деген бұл өз алдына, яғни шынайы қариды. Шынайы қарай деп, сол Рамазанда хатымға шыға алатын, Құран есінде болған адамды айтады. Ал бір жаттап шыққандар жалпы көп. Бір жаттап шығуға уақыты қатты көп кетпейді, ол жаттағаныңа байланысты. Енді бізде жалпы Орта Азиядағы Құран жаттау тәсілі ол санақпен жаттау деді. Санақ, яғни қолыңа тәспіні береді, мысалы осы бір бетті 200 рет оқисың деген секілді. Бір бетті адам негізі күнделікті нормасы бір күнде 200 реттен оқитын болса, бір күнде 2 бет жаттай алады, одан артық жаттай алмайды. Неге? Өйткені оның арғайсын санау керек, санаған екен уақыт кетеді. Ал егер тек қана мысалы бетіне қарап, ойланып отырып, көзді жұмып, бетіне қарап қайтан жаттайтын болса, мысалы мен өзім медресе жүрген кезде бір 15 минутта бір бетті жаттайтын едім. Енді олай жаттайтын болса, адам көбірек жаттай алады. Бірақ ол тез естен шығады. Сол үшін де бұл жерде қандай тәсілмен жаттап жатыр деген қатты рөл ойнайды. Орта Азияның тәсілінде жалпы негізі 3 жыл мен 4 жылдың арасы. Себебі әлгі санақпен отырған кезде сен артық кете алмайсың бағанағы. Машинамен кетіп бара жатқандағы не секілді ғой, бағанағы шектеу қойып қояды. Жылдамдықты мынадан асыруға болмайды деп. Одан кейін шектеу қойып қойғаннан кейін сіз қаласаңыз да қаламасаңыз да машинаңыздың бағанағы объемы, көлемі 5 болса да басқа болса да белгілі бір уақытта жетіп барасыз. Сол секілді Құран жаттауда да тура сондай. Және сол қайда тиімді, неге? Өйткені кейін есіңізде қалады, тез есіңізден шықпайды. Қанша көп қайталанса, ол адамның жүрегінде, ойында тұрақталып қалуына соншалықты бағанағы өзінің пайдасын тигізеді. Сол үшін де рекордтар бар. Мысалы, қазір кейде 3 айлық курс ұйымдастырады, Құран жаттау курстары. Мысалы, араб елдерінде бар. Сөйтіп, 3 айда бітіріп жатқандар бар, 4 айда бітіріп жатқандар бар. Бірақ тез жатталған нәрсе тез естен шығады. Сол үшін де бізде Орта Азияда жалпы ондай тәсіл қолданылмайды. Мысалы, Түркияның жаттату тәсілі бар, Орта Азияның жаттату тәсілі бар, Пакистанның жаттату тәсілі бар деген секілді. Ол әрбір неге байланысты. Ерсін аға, ал сіз өзіңізше бір Құранды жаттағаныңызды ұмытып қалмау үшін бір қандай тәсілдер қолданасыз? Немесе бір жыл сайын неше рет қайталап оқып отырасыз? Бір сырлары бар ма осының? Жалпы адам күнде Құранды қайталап отыру керек. Күніне негізі бір пара қайталау керек. Енді кейде бір пара қайталауға уақыт болмай жатады. Сол үшін де, яғни күніне бір кемінде бір жарты параны бөліп болса да, қайталап отыратын болса адам, мысалы, 2 айда бір хатым жасап шығады. Егер күніне бір параны оқитын болса, бір айда деген секілді. Енді оразаға
жақын қалған кезде енді көбірек оқимыз. Неге өйткені алда хатым тұрады, Рамазанда хатымға шығу керек болады. Ал басқа уақытта сол бір пара үлгергенше бір пара, бір параға жетпесе енді сол жарты парадан түсірмеуге тырысамыз. Құранды Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде айтады ғой. Тааһиду хазал Құран, яғни бұл Құранды көп қайталап оқып тұрыңдар, өйткені ол әлгі бос қойылған түйеден де тезірек кетіп қалады деді бана. Түйені босатып қойып жіберсе, жайылып кетіп қалғанда Құран да солай тез кетіп қалады. Бірақ енді біз енді санақпен оқығандықтан да қайталаған кезде, мысалы кейде жаздың кезінде, каникул кезінде былай жүріп қаласың, ағайын туысқанға қыдырасың басқа деген секілді, кейде оқуға мүмкіндік болмай қалып жатады. Бір кездері мысалы бағанағы университетте жүрген кезде, емтихан кездерінде, мысалы университетте магистратура оқыған кезде, сол магистрлық диссертацияны жазатын кезде толықтай өзің соған бағыштайсың да, біраз уақыт Құран қайталай алмай қаласың. Бірақ енді бұрын санақпен жатталғандықтан да қайталаған кезде тез еске түседі. Жалпы екі рет, үш рет қайталайсың да, сол кезде қайтадан өзінің орнына түседі. Енді Құранды ұмытпау үшін әрдайым оқып отыру керек. Одан кейін жалпы енді бұл негізгі ереже сол ғой, қайталап отыру деген мәселе. Одан кейін енді жаттау қабілетін күшейтетін, мысалы кейбір мысалы бағанағы мейіз жесең күшейтеді дейді, анан жесең, бал жесең күшейтеді дейді. Сондай нәрселерді қосымша пайдаланған дұрыс шығар деп ойлаймын. Немесе оны пайдаланбаған күнде де мысалы кейде адамның жаттау қабілетін нашарлатады деген нәрселерден кішкене ұзақ болған дұрыс болар. Бір ерсін әміренің бір нақты бір ұсынатын бір тренинги бар ма жалпы осы Құранды тез және оңай еркін жаттап алуды жеделдететін нәрселер осылар деп айтып бере аласыз ба? Өзіңіз өмірде қолданған бекен бәлкім. Не ұсынар едіңіз? Мен жалпы енді сол жолға қойылған тәсіл бойынша жаттадым. Өзім өз алдына бір тәсіл жаттау тәсілін ойлап шығарған жоқпын. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе жалпы бұрынғы уақытта Құран жаттаған кезде көбінесе Құран жаттаған кезде сол мектеп жасында Құран жаттап бастайтын. Мектеп жасында Құран жаттап бастайтын енді мектептің кезінде солай. Ал қазіргі кезде енді мектеп мәселесі алдыңғы кездегіден күрделі. Сол себепті мен қазір көп медреселерде көремін. Мектепте оқиды, мысалы медреседе жатады, мектепте оқиды, мектепке барып келеді. Ол мектеп екеуі қатар жүрген кезде жаттау кішкене тағы да күрделенеді, тағы да ауырлай түседі. Неге өйткені күніне мысалы қанша уақытын мектепке кетіреді, одан қалған уақытында кейін Құран жаттайды деген секілді. Сол үшін де енді оны жақсылап қазір ойластыру керек. Қазіргі талапты, қазіргі жағдайды ескере отырып медресе шәкірттермен сөйлесу керек, олардың бағанағы көріп жатқан қиындықтарын ескере отырып содан кейін барып бір тәсіл ойлап шығармасақ, мен өз алдына қазір мына тәсілмен жаттаңдар деген секілді бір ұсыныс айта алмаймын. Одан кейін жалпы өзі ислам әлемінде ол қанша жылдан бері жолға қойылған тәсілдер бар. Сол тәсілдерді қолдансақ дұрыс деп ойлаймын. Анау бір сөз бар ғой, велосипед тұрғанда велосипед ойлап шығарудың не керегі бар деген секілді. Сол мен өзім Орта Азия тәсілі енді ауырлау тәсілі әлбетте, бірақ ең тиімді тәсіл деп ойлаймын өзім. Жақсы. Ерсін аға, жалпы сіз жайлы тағы бір білетін ақпаратымыз Құранды жеті қырағат бойынша жаттаған дейді. Осыны бір түсіндіріп жіберіңізші бір қарапайым тілмен. Осы қырағат деген не? Ол жеті түрлі болатын болса, неге жеті түрлі деген сияқты? Осы қалай өзі? Жалпы қырағат жеті түрлі емес, қырағат он түрлі. Он қырағат бар бізде ислам әлемінде. Бәрі Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямнан бізге жетіп келген Құранды оқу жолдары және әр қырағатта екі риуаяттан бар. Сонда жалпы алғанда бізде 20 оқу жолы бар. 20 оқу жолы бар. Мен соның 5 қырағатын, яғни әрқайсында екі риуаяттан есептегенде сол 10 түрлі оқу жолын меңгердім. Құдайға шүкір, және содан Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямнан жалғасып келе жатқан ижаза деген нәрсе бар. Сол ижазаны алдым. Ол ижаза деген былайша айтқанда сіздің сол Құран бойынша шежіреңіз. Бізде ата бабамыздың шежіресі бар ғой. Анағы ең үлкен атаға дейін сіздің әкеңіз кім, оның әкесі кім деген секілді. Сол секілді бізде исламда, Құранда да, хадисте де сондай ижаза бар. Мен сол Құраннан
Устазарыма тапсырып, Куранды толығымен сол 10 ревайет бойынша, яғни 5 қырғат бойынша тапсырып, ижаза алдым. Мен мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямда арасында шамамен 30-31 адам бар. Енді сол қырағат дегеніміз, бұл 10 түрлі оқу ережесі, 10 түрлі оқу жолы. Кейбіреулер 10 қырағат дегенгізде 10 түрлі дауысқа салып оқу деп оны түсінеді. Ол мақам деген ол бөлек нәрсе, ол өз алдына бағанағы, не дейді бағы, вокалдық қабілеті бар адамдарға үйретіледі. Ол жерде, мысалы, қалай ырғаққа саласың деген секілді сол нәрселер үйретіледі, ол өз алдына бөлек дүние. Ал қырағат дегеніміз бұл 10 түрлі оқу жолы, былайша айтқанда 10 түрлі тәжуид ережелер деуге болады. Мысалы, бізде тәжуид Құран оқудан алдын тәжуид үйретеді. Мысалы, идғам деген бар, иқлап деген бар, иқфа деген бар, мына жерде мынаша созылады, мынандай ереже мынадай деген секілді. Сол секілді басқаша тағы да оқу жолдары бар. Соған сай өзінің ережелері үйретіледі, соған сай оқытылады. Және оның барлығы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның келе жатқан жолы. Мысалы, біздің оқитын біздің қырағатымыз Асым қырағаты болса, соның ішіндегі Хафс риуаяты деп айтылады. Сол ішінде біздің Құрандардың ішінде риуаят Хафс ан Асым, яғни Асым қырағатының Хафс риуаяты бойынша деп солай жазылып тұрады. Мысалы, мына Судан деген ел бар, ол жерде Дури риуаяты бойынша оқылады. Мына Ливия жақта Қалуын бойынша, тағы бір жерлерде Уарш. Қазір ислам әлемінде жалпы осы бір төрт жолмен оқылады. Басқа жолдардың барлығы теориялық жүзде бізге жетіп келе жатыр ұстаздардан ұстаздарға, бірақ ислам әлемінде оқу осы төрт риуаят бойынша. Енді оған мысал келтіретін болсақ, жай ғана қарапайым мысалы, бізде құл аузу би раб аузу биллахи мин шайтанир раджим, құл аузу би раббин нас деп оқитын болсақ, басқа бір қырағатта бар, мысалы, құл аузу би раббин нес деп оқиды. Мысалы, бағанағы уаддуха, уаддухи деген секілді. Фатиха сүресіне келетін болсақ, аузу биллахи мин шайтанир раджим, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين دب صوت وخيط بار مالك يوم الدين دب صوت بيوخيط بار ودان كين بغنا اهدينا الصراط المستقيم بس دي مثال صوت بينا خلصا صراط اللب بس خبر قراغتا زراط المستقيم دب اخلات تغبر يودا صراط المستقيم دب سين من اخلات انعمت عليهم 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 دي سيكل ده وصن دي يغنى بلا شايت خندا بل قراغت دي өзінің ережелері бар жеке оқу жолы. Кейде кейбір сөздерде де бағанағы айырмашылық болып жатады. Фатхасында, кәсірасында деген секілді. Бұларды, енді он қырағатты адам жадында ұстау үшін ғұламаларымыз арнайы өлең жолдарымен соның ережелерін жазып кеткен. Жалпы негізгі ережелер бар, және ережеге бағынбайтын бөлек сөздер келеді тағы да. Соның барлығын есте сақтау үшін ережесімен сол бір мың жолдық өлең жолдарымен жазылған арнайы нелер бар бағана. Мәтін деп айтылады бізде, мәтін шатыбия. Соларды жаттап, арғарай соның шарқын оқиды, түсініктемесін. Қырағат дегеніміз жалпы осында өте бір күрделі дүние болып табылады. Өте жақсы. Аға, сіздің қателеспесек 5 жыл Ливанда оқығаныңызды білеміз. Бір елдер кейде бір Египетте оқып жатады деп естейміз, оқыды деп, болмаса бір Арабияда оқыды дейді, Түркияда оқыды дейді. Сіз неге бір Ливанға бет бұрдыңыз, Ливанды таңдадыңыз немесе? Енді біріншіден арнайы таңдау болған жоқ, бұл Алланың нәсіп еткені. Ұстаздарымыз жалпы сол жаққа оқуға ұсыныс айтты, өйткені жалпы біз негізі Ливанға оқуға барған кезде сол арнайы қырағат факультетін оқуға ниеттеніп барғанбыз. Біз енді қари Құран жаттаған болғандықтан да олардың шарты солай болды. Құран жаттаған қариларды аламыз деп қырағат факультетіне түсуге. Бірақ біз барған кезде Алланың қалауымен енді қырағат факультетіне лицензия шықпай қалды да, сонымен біз шариғат факультетіне түсіп кеттік. Енді негізгі ниетіміз қырағат болғандықтан да қосымша сол арнайы оқытатын жерлерде сол қырағаттан білім алдық, сонымен қырағат пен шариғаттың екеуін бірге қатар алып бардық. Жалпы негізгі талабы солай болды. Одан кейін енді бір жағынан Аллаға шүкір деймін енді сол елді нәсіп еткеніне. Жалпы енді Ливан деген кейіннен өз алдына бір бөлек мемлекет ретінде пайда болған, негізінде ол тарихта Шам өлкесі деп, яғни Шам еліне кіреді. Құранда Алла тағала субханаллази асра би абдихи лейла миналь масджидиль харам илаль масджидиль ақса аллази баракна хаулаһу дейді. Яғни
Алла Тағала пайғамбарымызды Меккеден Ақса мешітіне түнде алып өтті. Исра оқиғасы сол жерде ғана біз төңірегіне де береке берген Ақса мешітіне дейді. Оның төңірегі деген осы жалпы Шам өлкесі. Пайғамбар мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям өзінің де Алла біздің Шамымызға береке бер деген дұғасы бар. Сол үшін ол да бір берекелі ғұламалары көп жер болып табылады. Енді негізінде Алланың нәсіп еткені болды. Одан алдын мен Мысырға да документ тапсырып көрдім жалпы. Енді жалпы нәсіп еткені осы Ливан мемлекеті болды. Иә. Және біз жалпы негізі ол жаққа барып оқыған осы алғашқы қазақстандық қазақ студенттер болды. Болашақ бағдарламасымен дейміз бе екен, басқа да бағдарламалармен бір Европада, болмаса Америкада оқып келген қыз-жігіттер кейде бірнеше жылдан кейін елге келген кезде бір мәдени шок көп жатады ғой, өздерінің айтуы бойынша, немесе Facebook-тағы посттарда қарасақ. 5 жылдан кейін елге оралғанда сізде сондай бір шоктар болған жоқ па? Енді біз жалпы 5 жылда шамамен 5 рет келіп кеттік деп айтуға болады. Рамазанда келіп бір хатым келіп, елде хатым түсіріп кеткен кез болды. Одан кейін бағанағы каникул кезінде бір айға келіп кететін әдетіміз болды. Сол себептен де бізде ондай бағанағы 5 жыл елді көрместен кенет одан 5 жыл бітіргеннен кейін келу деген секілді нәрсе болған жоқ. Енді Құдайға шүкір, біз қазір бұрынғы ата-бабамыздың кезіндегідей жол бір айлық уақыт алатын кез емес қой. Ұшаққа отырасың, бағана бір күннің ішінде пересадкасымен, бағана транзитімен, бағанағы бір 7-8-10 сағатта елде боласың дегендей. Келіп тұру мүмкіндігі болды, Құдайға шүкір. Бұл біріншіден, екіншіден жалпы енді Ливан мемлекеті енді біздің елге ұқсайтын тұстары көп. Енді біздің бағана толеранттық ел деп жатырмыз ғой, сол секілді Ливанда да ол көрініс бар. Одан кейін жалпы елдің жағдайын білеміз. Осы елде өстік, Құдайға шүкір, осында туылып, осында өстік. Бағана бір шеттен келіп, басқа елде туылып келіп, бағана мәдени шок алатындай ондай бір жағдай болған жоқ. Енді бірақ сонда да ар жақта жүргеннен кейін, мысалы ол жақта 5 жыл жүріп бір арақ ішіп мас болып жүрген адамды көрген жоқпыз. Ол жақта бағанағы біздегідей еркек пен әйелдің арасындағы қарым қатынастың бағанағы шектен шығып кетуі көрінбейді, ондай нәрселер байқалмайды. Сондай нәрселерді мысалы елге келген кезде байқаған кезде кішкене бір түрлі болады. Енді күнделікті адам көре бергеннен кейін өкінішке орай еті үйреніп кетеді ол нәрсеге. Бір сондай тұстар болмаса жалпы бағанағыдай келіп яғни настроиться ете алмай, былайша айтқанда бейімделе алмай деген секілді ондай нәрсе жалпы өз басымда сезген жоқпын. Ерсін аға, енді сіз имамсыз. Жалпы біздің қазір Қазақстанда бір 3000-ға тарта мешіт бар деп айтып жатамыз статистика бойынша. Жалпы ендеше демек бізде бір 3000-дай имам да бар деген сөз ғой. Жалпы осы қазір Қазақстандағы бір имамдардың жағдайы туралы бір айтып берсеңіз. Жағдайлары қалай біздің 3000 енді шамамен имамдардың? Ел аралап көріп жүрсіз ғой енді. Имамдардың жағдайы енді өткенмен салыстыратын болсақ, қазір Құдайға шүкір кішкене дұрыс. Бір уақыттар болды, сондай бір қиын уақыттар болды. Енді ол тек қана мешіт саласында емес, жалпы бүкіл енді мемлекетте халық 90-шы жылдары қиындықтарды көрді ғой. Бір азаншы кісінің айтып берген есімде, мешітімізде жылу жоқ дейді, отоплениесі дұрыс істелмеген, көмір жағатын болса бағанағы түтін ішке ұрады, сонымен көмір де жаға алмайды, мешіт суық, адамдар тек қана жұма күні ғана келеді, сол мешітте жатамын дейді. Енді кірген кезде оң жақтағы бөлмесінде мешіттің сол жерде табыт тұрады екен. Ол полы суық, сол үшін еден суық болғандықтан да сол табыттың ішіне кілем төсеп қойып, соның ішінде ұйықтаймын дейді. Сөйтіп бір күн кешке имам іздеп келіп, бір кісі келіп есік тақылдатып, имам бар ма, имам бар ма десе, кім керек, не болды деп табыттың ішінен тұрсам, ол кісі қашып бара жатыр дейді.
қорқып қашып бар жатыр дегендей. Енді сондай кездерде болды. Мысалы бір имамның өзі әрі имам, әрі азаншы, әрі былайша айтқанда качегар дейміз ба, әлгі бағанағы отын жағат, күлін шығарат деген секілді ауыл жерлерде сондай жағдайларда болды. Енді қазір мысалы айлық беру мәселесі қолға алынып жатыр. Мысалы кейбір облыстарда, мысалы Атырау секілді облыста, енді ол бірнеше жылдан бері жолға қойылды. Енді жалпы қазір жамағат та көбейіп, Құдайға шүкір, мешітке жанашырлар көбейіп, сол мешіттің жылуына көмектесетін, суына көмектесетін деген секілді сол комуслугасына көмектесетін жамағаттар пайда болып жатыр, әлхамдулилла. Сол себепті енді бұрынғы қарағанда жағдай дұрыс, бірақ бәрібір біз дін мемлекеттен бөлек, мемлекет дінді қаржыландырмайтынын, сол себептен де имамдар сол мешіттен түскен, мешітке түскен түсімнен садақадан айлық алатындығын оны біз білуіміз керек. Және кейбіреулер айтқандай бағанағы бір санап шығарғандар бар еді, кейбір қисық журналистердің. Мынанша адам келетін болса жұмаға, оны әрқайсысы мынанша теңгеден тастайтын болса, оны демек мынанша шығады былай деген секілді. Әлбетте ол қисынға келмейтін дүние, өйткені ол намазхандардың бәрі, жұмаға келгендердің бәрі бірдей садақа тастайды деген мен өз басым енді олай ойламаймын. Және біріншіден, екіншіден жалпы негізі қарайтын болсақ, көбінесе садақаны намаз оқымайтындар тастайды екен. Негізі статистика бойынша мешіттің қаржысы сол ана келіп құран оқытып деген секілді, ал намазхандар көп тастай бермейді. Енді арасында арнайы көмектесемін дейтіндер болады, ал бірақ негізі бес уақыт намазға келетіндер ол бағанағы жәшікке садақа тастап деген секілді ондай нәрсе жалпы ол кісілер арнайы көмектесетін жоқ. иә, арнайы көмектесетіндер енді ішінде шығады, әлхамдулилла. Енді жағдайы барлары немесе арнайы бір кейде осындай бір нәрсе болып тұр, соған көмектесейік деген кезде жамағатта әлхамдулилла көмектеседі. Ал бірақ енді бәрі жаппай тастайды, сол себепті мынанша шығады, демек мынанша ақшаның бәрі осындай екен деген секілді әңгіменің барлығы ол қисынға келетін әңгіме емес. Жалпы ол жерде ана бақылау бар, бәрі есебі бар жүреді деген секілді. Керісінше көп мешіттер, бағанағы әсіресе үлкен мешіттер қыстың кезінде сол комуслугасын жаба алмай жатады, өйткені территориясы былайша айтқанда көлемі үлкен, оған кететін бағанағы суы бар, жамағат мысалы келіп дәрет алады, жылуы бар, басқасы бар деген секілді, ол жерде қызметкерлер бар. Сол үшін енді мешіттерде айлықтар ондай қатты бір жоғары емес. Керісінше бағанағы кейде бағанағы мемлекет бекіткен неге де ауыл жерлерде жетпей жататын көреміз. Бірде есімде бір ауылға барып қалған кезде сондай енді айлық керек деген секілді бағана имам найып имамға айлығын берейік деп ашқан кезде бағана 2500 теңге шыққанын сол кезде өзім көргенмін. Сол үшін де енді жалпы мешіттердің жағдайы негізі тағы да жақсырақ болуын не деді бағанағы қажет етеді. Жалпы сол үшін де енді ол мешіт мұсылмандардың айнасы деуге болады ғой. Енді сол мешіттен қанша сауап тауып жатырмыз, сол мешітке келіп алла тағаланың алдындағы бағанағы дәрежемізді арттырып жатырмыз. Сол үшін де жалпы жамағат мешітке көбірек жанашыр болса, көбірек қолдау көрсетсе, ол нұр үстіне нұр болады деп ойлаймын. Ерсін әміренің әлеуметтік желіде тыңдаушылары жалпы баршылық екенін білеміз. Олар бір сіздің бір жаңада айттық қой, бір жеке адам ретінде бір жеке бір қырларыңызды білгісі келуі де мүмкін деп ойлаймыз. Жалпы айтыңызшы, бір бос уақытыңызда сіз немен айналысасыз? Әлде бос уақыт жоқ па сізде? Бос уақыт көп бола бермейді. Бос уақыт енді бос уақыт деген қандай уақытты бос уақыт деуге болады? Енді бос уақытты жоқтың қасы деуге болады, өйткені әсіресе мысалы Алматыға келіп кететіндер көп. Ана жақтан келеді, ұстаз біз келіп едік, сол сізбен бір жолығып кетсек дейді. Мына жақтан келеді, мысалы біз Атыраудан келіп едік, Ақтаудан келіп едік, немесе бағанағы Тараздан келіп едік деген секілді жан жақтан келіп өтініш айтады. Кейін барып олармен кездесесің, олармен отырасың, сөйтіп әйтеуір таңертең үйден шығып кетесің, кешкі бір уақытта келесің, сәл ертерек келіп қалсаң енді өзің
докторантура оқып жатқандықтан да сол манағы диссертация жазу керек, сол тақырыпты қарайсың. Арасында әйтеуір үйтіп-бүйтіп ана жолып балашаға уақыт тауып кейде бір сенбі жексенбі күндері бір шығарып қайтуға тырысасың. Енді олардың да ақысы бар. Енді бірақ керекті деңгейде уақыт бөле алмай жатамыз, өйткені жалпы уақыт өте. Енді имамдар әсіресе мана қоғаммен, жамағатпен көп араласатын адамдар болғандықтан да уақыттың көбісі соған кетіп жатады. Оны мен кейде әзілдеп үйде шамның жарығы түбіне түспейді, ол төңірегіне түседі деген секілді сондай сөзді айтып қоямын енді. Сол үшін енді ондай бір бос уақыт көп деп айта алмаймын. Бос уақыт жоқтың қасы жалпы. Енді оған бұл әлбетте бір шағымдану емес. Бір ғалым айтқандай, Алла Тағаладан маған бос уақыт беруін сұрамаймын. Керісінше енді діннің қызметінде жүрсек, иншалла оның бәрі сауап. Сол қызметті атқаруға Алла Тағаланың күш қуат беруін сұраймыз. Бәрекелді аға. Ал сіз кітап оқисыз ба аға? Мен діни әдебиеттерден басқа кітаптарды сұрап отырмын. Енді арасында оқуға тырысамын, уақыт тауып оқуға тырысамын. Бірақ енді көбінесе сол діни кітаптар оқимын. Неге? Өйткені біріншіден өзімнің бағанағы ізденіп жатқан докторантура бойынша тақырыбым бар. Сол тақырыбым бойынша кітаптар оқуым керек. Одан кейін екіншіден жамағаттан көп сұрақтар түседі. Оның ішінде білетінің бар, білмейтінің бар. Білмейтінің бәрі төрт баласында оны қарау керек. Мен қарап, одан кейін жауабын айтайын деп. Енді былайша айтқанда үйге кітап оқуға уақыт тауып келсең, сенде қарайтын мәселелер тұрады. Сонымен ана кітапты ашасың, мына кітапты ашасың, сонымен уақыт өкінішке орай өтіп кетіп жатады. Енді сонда да енді иншалла оқып шығамын деп енді бағанағы «Он ғасыр жырлайды» деген кітапты алып қойдым. Одан кейін жақында осы Павлодар қаласына барған кезде маған сол кімнің мәшһүр Жүсіп атамыздың бағанағы еңбек жинағын сол жақта сыйға тартты. Иншалла соны Алла нәсіп етсе оқимын деген секілді ойым бар. Жалпы одан кейін бағанағы енді бір кездері мен мектепте жүрген кезде сол Құранмен қатты айналысып кетпей тұрған кезде оқыған кітаптарым бар. Бір сондай бір қызық кітаптарды тауып кейде бір оқығым да келеді. Мысалы бағанағы Жюль Верн деген 15 жасар капитан деген кітабын бір оқыған едім. Қызық болған. Одан кейін тағы да басқа да сондай бағанағы сөз тапқанға қолқа жоқ деген секілді. Кейін бағанағы үш Төле би, Қазыбек би, Әйтеке би бабаларымыздың оқиғалары, тарихы баяндалған кейбір кітаптарды оқыған едім. Сондай жалпы оқуға қызығамын өзім. Бірақ өкінішке орай уақыт көп бола бермейді оқуға. Ал сіз кино көресіз бе? Киноның да арасында кейде бір уақыт тауып көруге тырысамын. Соңғы рет қандай кино көрдіңіз құпия болмаса? Соңғы рет Османдың мынау қазір ал Ертуғрыл болды. Одан кейін оның баласы қазір сол Осман халифатының негізін қалаған Осман туралы кино басталды, соны көрдім. Ал әлеуметтік желіде ше, қаншалықты бір өзіңіз отырасыз, өзіңіз аккаунттарға бейнелеріңізді, видеоларыңызды жүктейсіз? Мен өзім тек қана мысалы Фейсбукта арасында қарап отырып, кейде бір қол тиген кезде, енді қазір соңғы уақытта қол тимей кетті, арасында сол Фейсбукқа жазып тұратыным бар. Ал Инстаграмда шәкірттер отырады. Инстаграмда, иә. Онда шәкірттер отырады. Солар бағана сабақтардан үзінділерді алып қойып жатады. Одан кейін ВК-ға да сондай ВКонтактеге. Енді Ютубтан да канал ашсақ деген осы ниетіміз бар, иншалла. Және одан кейін бағана біз қазір сабақты жүргізген кезде сол Инстаграмнан онлайн жүргіземіз, бірақ ол 24 сағат сақталып тұр, одан кейін жойылып кетеді. А бірақ Ютубта сақталып қала береді дейді. Сол үшін сол тікелей эфирді Ютубқа ауыстырсақ деген секілді ниетіміз бар. Демек, әлеуметтік желідегі парақшаларыңызда өзіңіз отырмайсыз, шәкірттеріңіз жүргізеді, солай? Иә. Сол тек қана Фейсбукта ғана өзім отырып, енді Фейсбук көбірек бір жағынан басқа бағанағы әлеуметтік желілерге қарағанда күрделірек ол жерде. Бір саяси мәселелер, бір жаңалықтар көбірек қойылып жатады. Сол үшін соны қарап отырамын. Оны кейбір адамдардың тіпті әзілдеп, мен амалдаптер деп те айтамын. Не істеп, не қойып жүрген бәрін содан
көріп отырасың. Енді бірақ бір жағынан көбірек бір теріс пікір жазатын кішкене өсекшілер де өзі сол Фейсбукта отырама деп кейде ойлап қаласың. Себебі кез келген бір оқиғаға негатив пікірді сол Фейсбуктан көбірек байқаймын мен өз негізі. Бірақ сол Фейсбукта өзім арасында қарап отырамын. Ал бірақ Инстаграмда, ВКонтакте де және Телеграмда онда шәкірттер жүргізіп отырады. Ерсін аға, қалай ойлайсыз, осы интернет біздің өмірімізді қиындатты ма, керісінше жеңілдетті ма? Енді жеңілдеткен тұстары бар, және күрделендірген, қиындатқан, ушықтырған тұстары бар деп өзім ойлаймын. Жеңілдеткен жағы, мысалы, өзімізді күнделікті өмірде, мысалы, қазір бір жаққа баратын болсақ, бірден нен ашасың, мысалы, темір жол билет керек болса, пойызға билет керек болса, ашасында орынды таңдап тұрып аласың, самолетке, ұшаққа да тура сондай, бір жерге билет алатын болсаң да тура сондай, қазір комуслуға төлейтін болсаң да барлығын үйде отырып алып қарай бересің, кез келген нәрсені, мысалы, кейде іздеу керек болса, бірден Google-ға жазып, Google-дан кейбіреулерін әзілдеп Google шейх деп жатады ғой, ана бір таудың басында бір үлкен бір данышпан кісі бар екен. Содан бір кісі бағана өмірдің мәнін сұрамақшы болып таудың басына шыңына қиналып шығып өмірдің мәнін не десе, өмірдің мәнін білмеймін, бірақ Google-дан сұрап көрсеші деп айтып дегендей. Бағанағы енді өзімізді пайдаланамыз көп нәрсеге. Ол жағынан әлбетте өмірімізді жеңілдетті деуге болады. Ерсін аға, жалпы Facebook деп қалдыңыз ғой. Осы Facebook-та кейде бір дін мен ғылымды бір қатар бір-біріне қарсы қоятын пікірлер сіз өзіңізде байқаған шығарсыз. Осы қатысты не айтқан болар едіңіз? Шынында да солай ма, әлде бір неге осындай ойлар шығып кетіп жатыр жарыққа? Неліктен осындай ой шығып жатыр жалпы? Енді жалпы осы қазір мен айтып жатырмын ғой, жеңілдеткен тұсы бар, және қиындатқан тұсы бар деп. Қиындатқан тұсы сол, қазір бағанағы бұрынғы уақытта бір ауылда бір имам болатын, ол имам мысалы Бұхараға ма бір жерге барып, мысалы оқып келетті, жалғыз дерек көзі, былайша айтқанда ақпарат көзі сол болады, соның үйреткенін адамдар алады, сол жат десе жатады, сол тұр десе тұрады, былайша айтқанда өмір қайда жеңіледі, адамдар өзінің ісімен айналысатын. Қазір осындай әлеуметтік желілер көбейіп кетті, YouTube-та, тағы басқа жерде түрлі жан-жақтан уағыздар шыққаннан кейін әркім өз алдына шейх болып кетті, әркім өз алдына ғалым болып кетті, мүжтәһид болып кетті, өзінше пәтуа айтатын. Тіпті мысалы біздің елде жоқ ешқандай ағымға біреу YouTube-та отырып ақ, мысалы бір жердің бір түбіндегі біреуді тыңдап, сөйтіп бір басқа бір ағымға кіріп кетіп жатыр деген секілді. Сол үшін қазір жамағаттардың арасында өкінішке орай бөліну бар. Соның бірі осы қазір мысалы енді сол кейде діни ақпараттарды немесе діни уағыздарды кейде бөліп алып дұрыс емес жағынан көрсетуге тырысатындар бар, оны көріп оған қарсы бағана пікір пайда болады, сөйтіп өкінішке орай кейде қазір діннің атынан істеліп жатқан, бірақ дін одан пәк қой әлбетте, сондай бір іс-әрекеттер болғандықтан да сол дінге қарсы, мысалы біз мұсылман емеспіз, біздің ата бабамыз мұсылман болмаған, мынандай болған деген секілді сөйтіп, немесе бағана ғылымды қарсы қойып осындай бір іс-әрекеттерді жасап жатқандарды да неден көріп жатамыз бағанағы, әсіресе сол Facebook парақшасында. Иә, біз өз бір әлімсақта мұсылман, әлхамдулилла мұсылман дегенде енді бір аталарымыз үйретіп өсірді ғой, енді былайша айтқанда қазір сол өзінің атеист екенін, құдайға сенбейтінін бір ашық айтуы да бір трендке айналып бара жатқан сияқты. Осы сіз айтып отырған бір әлеуметтік желінің де бір желінен деп ойлайсыз ба? Енді әлеуметтік желі деген не болды? Әлеуметтік желі деген бұл қазір әрбір адамға былай жатқанда жеке мінбер сияқты болып қалды ғой. Бұрын деген бұрынғы уақытта мысалы адамдарға бір нәрсе айту үшін сен не теледидарға шығуың керек, не радиоға шығуың керек, не бір жерге мақала жазуың керек деген секілді. Қазір әркім парақша ашып алады, ол жерге мысалы 10 000-20 000 адам тіркеледі, ол жерден бағана тікелей эфир жүргізе алады, сөйтіп өкінішке орай кез келген адам оның білімі бар, білімі жоқ, өзінің аузына келген айтуға бұл әлеуметтік желілер мүмкіндік беріп жатыр. Сол себепті енді қазір әркім ойына келгенін айтып жатыр. Соның ішінде бағанағы мен Құдайға сенбеймін басқа деген секілді нәрселерді айту бір жағынан сол модаға, трендке айналып бара жатыр. Оны өзімізде байқаймыз енді, бірақ біздің бұл жердегі біздің позициямыз қандай болу керек? Енді Алла тағала Құран-Кәрімде өзі айтады ғой. Уәлә язәлуна мұхталифин,
Уәлеу ше арабу кілі жағаля нәсі үмметі уахид. Алла тағала қалағанда адамдардың барлығын бір жолға салып қойар еді. Бірақ Алла тағала бұл дүниеде адамдарға бағанағы таңдау еркін берді. Біздің мемлекетте бағанағы діни наным, діни сенім бостандығын әрбір азаматқа берген. Сол үшін де ол қандай жолды таңдаймын десе, әлбетте ол мемлекет бағанағы заңдарына қайшы келмейтін, бағанағы бір террористік, экстремистік, бір радикалдық пікірлерге шақырмайтын көзқарас болатын болса, оны ұстауға әркімнің өзінің мүмкіндігі бар. Ал біздің міндетіміз бұл жерде Алла тағала Құран кәрімде айтқандай, Раббың жолына көркем уағызбен, хикметпен шақыр, және одан жақсырақ болған жолмен олармен пікір таластыр дейді. Жалпы қолымыздан келіп жатса, оларға түсіндіруге тырысамыз, бағанағы әдебін сақтап пікір таластыруға тырысамыз, егер мүмкіндік болып жатса. Енді біздің міндетіміз шақыру, жеткізу, ар жағына әр адамға Алла тағала таңдау еркін берді. Таңдау еркі үшін ертең қияметте Алла тағаланың алдында сұралады. Енді бұл дүниеде әркім ол таңдау мүмкіндігін пайдаланады, әлбетте. Жақсы аға. Аға, сіздің әкеңізде имам адам, үлкен бір дін қайраткері деп айтсақ болады. Жалпы бір өзі бір қазақта сөз бар ғой, әкеден өте туыпты, жете туыпты, болмаса кейін кете туыпты дейді. Сіз қалай айтқан болар едіңіз? Әкеден өте тудым деп айтасыз ба, әлде бір жете тудым деп қалай айтқан болар едіңіз? Ондай әңгіме айту біріншіден әдепсіздік болып табылады. Екіншіден ол кісілердің көргенін, ол кісілердің білгенін, бағанағы өмірден түсінгенін біз әлі көріп, біліп, түсіндік деп айта алмаймын. Біз әрдайым ол кісілердің ақылына, насихатына, бағанағы бағыт-бағдарына мұқтажбыз. Жалпы бағанағы білім деген нәрсе бар, өмірлік тәжірибе деген нәрсе бар. Сол үшінде ол өмірлік тәжірибе, жалпы бағанағы өмірден жинаған көптеген білім, о жағынан біз ол кісілерге мұқтажбыз. Сол үшінде әрбір ісімізде ақылдасып ол кісілердің кеңесін алып отырамыз. Сол үшінде жалпы ол бала әрдайым әкенің алдында бағанағы сол кішкентай соның бір көлеңкесі болып қала береді. Аға, мынаны айтыңызшы, бір сізді не алаңдатады? Енді алаңдататын дүние көп қой. Жалпы бағанағы әлемдік масштабта енді мұсылмандардың болашағы алаңдатады. Қазіргі жағдайды көріп қиналасың. Сол өзіміздің мемлекеттік деңгейде сол еліміздің болашағы үшін алаңдайсың. Жастардың қазіргі кетіп бара жатқан жолын көріп қорқасың. Қайда бара жатыр біздің қазақ халқы, қайда кетіп бара жатыр деген секілді ой туындайды. Өзің жеке басыңа қатысты да мысалы алаңдаушылықтар болады. Болашағымыз қалай тәрбиеленіп шығады? Ертең мысалы енді қыз өсіріп, қыз тәрбиелеп отырмыз. Ертең қандай жерге келін болады екен, дұрыс жерге барады ма екен деген секілді. Себебі өмірде енді біз халықпен, адамдармен араласқаннан кейін неше түрлі проблемаларды көреміз, неше түрлі адамдар өздерінің проблемаларын айтып келіп жатады. Бағанағы қыздарының проблемасы, келіндердің проблемасы деген секілді. Соны көрген кезде бізде қыздар билеп отырмыз ғой, ертең бұлардың болашағы қалай болады екен деген секілді сондай алаңдаушылық болады. Енді жалпы енді Алладан хайырын сұраймыз, енді сол жолда әрекет етеміз. Бағанағы қарлығаш аузына су алып кетіп бара жатыр дейді ғой Ибраһим. Соны енді аңыз ретінде айтылады ғой. Ибраһим алейхиссаламды өртеуге жағылған отты өшіруге. Сонда сен аузындағы су нені өшіреді деген кезде онымен бір нәрсені өшірмейтінін білемін, бірақ Алла тағала менің қай жақта, қай жолда, қалай әрекет еткенімді көрсе маған сол жеткілікті дегендей. Әрекет бізде, нәтиже Алладан иншалла. Енді Алла тағаланың уәдесі бар. Мен дінімді үстем етемін, мерейін үстем етемін деген секілді адамдар иншалла имандылықта болады деген, Алланың өзінің орнын толықтырады деген Құрандағы уәдесі бар. Құранда Алла тағала айтқандай, күдер үзбеңдер, үмітсіздікке түспеңдер дейді. Сол үшін енді алаңдаушылықпен бірге бір жағынан Алла тағаладан жақсылығын үміт етіп әрекет етеміз, енді басқа қолымыздан келетін еш нәрсе жоқ. Аға, ұл қыз деп қалдыңыз ғой, бір ұл қыздарыңызды осы бір қарилыққа,
бір дін жолына, өзіңіздің жолыңызды қуғанына тәрбиелеп жатсыз ба? Жалпы соны қалар ма едіңіз? Әлбетте, балаңның қария болғанын, қыздарыңның қария болғанын қалайсың, сол жолда әрекет етіп жатырмыз. Жалпы енді қазір мектеппен бірге сол демалыс күндері, одан кейін басқа уақытта да жаздың кезінде сол Құран жаттатып, сол шариғаттағы дініміздегі негізгі сол өзінің деңгейінде әлбетте, сол балалардың деңгейінде керекті мәліметті беріп жатырмыз. Енді иншалла болашақта енді басқа мамандық иесі бола ма, енді әлбетте ол жерде адамның өзінің таңдауы бар, мысалы қызығуы бар деген секілді, бірақ кім болса да сол қари болғанын, иманды болғанын қалаймын. Мынау бір арнайы Құранға арналған канал бар. Сол каналда бір жақсы бағдарлама бар еді, мен өзім көріп тұратын, оқып жүрген кезде. Ол жерде түрлі мамандықтардағы қарилар жайында. Бағанағы ұшқыш қариді да көрдік, сол жерде тіпті кеме айдайтын қариді да көрдім, бағанағы асханада аспаз болып істейтін қари жайында да көрсетті, бағанағы сол жұмысын істеп жүріп, Құран қайталайды. Енді оның үстіне енді жан жаққа сондай Құдайдан қорыққан, иманды азаматтар баратын болса, ол салаларда да иншалла енді бір жақсылық болады, ол салаларда түзеледі деп ойлаймын, себебі бізде ақсап жатқан салалар көп қой. Кез келген жерде иманды адам болса, Құдайдан қорқатын адам болса, ол жерде жақсылық болады деп ойлаймын. Аға, сіз неден қорқасыз? Енді ең үлкен қорқатын нәрсем бұл енді сол Алла Тағаланың сол берген аманатын дұрыс тапсырсақ, енді адам Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде келеді ғой, бағанағы бір адам жақсы жолда жүріп, бағанағы дінге қызмет етіп жүріп, кейін адасып жаман жолға түсіп кетеді деген секілді. Сол үшін әрбір адамды қорқытатын нәрсе бұл мен қандай өліммен өлемін деген ой болу керек деп ойлаймын. Енді Алла Тағаладан сол үшін Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям я мукаллибал хулуб, ва жүректерді өзгертуші, ауытқытушы, мен жүрегімді дініңде тұрақ ет деп сұраған. Сол үшін де Алла Тағаладан соны сұрауымыз керек. Өйткені әл амалу бил хаватим, амалдар бастапқы жағымен емес, соңғы жағымен қалай болды, сонымен есептеледі. Сол үшін де, яғни жалпы өмірде де естіп жатамыз ғой. Мысалы әдемі өлім дегенде ол жақсы нәрсе ғой. Мысалы бағана соңғысы шахадат болыпты, мысалы бағана намазда кетіпті, сәждеде кетіпті, оразада кетіпті деген секілді. Енді тағы бір сол сияқты басқа адамдарды да естіп жатамыз. Тіпті мен өзім өмірде көрдім, қанша намаз оқып, тақуа болып жүріп, бірақ бір сынақтарға шыдай алмай бір аз ғана уақытқа, мысалы бағана ішіп қойды, кішкене сөйтіп азғындыққа түсіп, сол уақытта жол апатына ұшырап қайтыс болған кісілерді де өзім өмірде білемін. Сол үшін де соның барлығын көрген кезде денең түршігеді. Енді Алла Тағаладан сол үшін де сондай соңғы демімізді әйтеуір кәлимамызды айтып, Алланың алдына жарық жүзді болып баруды сұраймыз, сол нәрсе қорқытады. Ал аға, сізді керісінше не қуантады? Енді жалпы біріншіден әлемдік деңгейде қарайтын болсақ, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде айтқандай, мұсылмандар тұтас бір дене секілді деді. Тұтас бір дене секілді. Қай бір мысалы ағза ауыратын болса, басқа ағзалар оған қосылып ауырады. Сол сияқты әрбір мұсылманның қуанышы бізге қуаныш, әрбір мұсылманның қайғысы бізге қайғы. Бұл біздің бір тұтас дене екенімізді көрсетеді. Егер біз керісінше бір қинала алмасақ, бір бауырымыздың қиналғанын көрген кезде жүрегіміз қайғырмаса, демек біз сол бір тұтас дененің бір ағзасы бола алмай жатқанымыз. Сол үшін де жалпы, яғни ислам әлеміндегі жетістіктерді көрген кезде, өзіміздің елдегі жетістіктерді көрген кезде, жастардың енді бір жағынан азғындап жатқан жастар бар, бірақ екінші жағынан Құдайға шүкір осы имандылыққа бет бұрып жатқан жастарды көрген кезде, мынау мешіттеріміздің жамағатқа толып жатқанын көрген кезде, осы жылы бізде Алматыда үлкен республикалық Құран жарысы өтті, осы орталық мешітте. Сол кезде тіпті бағанағы 6 жасар баланың енді керемет дауыспен, бағанағы 10 парадан қатысып,
бірінші орын алған көрген кезде қуанып, альхамдулилла, біздің елде де осындай бір жақсылықтың шандары көп екен ғой деп, сол нәрселерді көрген кезде қуанасың. Елдің жетістігін көрген кезде, халықтың жетістігін көрген кезде қуанасың. Ал Ерсін аға, сіздің бір ең үлкен өкінішіңіз қайсы? Енді жалпы мен 2008 жылы анам дүниеден өтті. Сол кісіні бір кіші қажылыққа ең болмағанда бір алып барғанда еді деген секілді. Өзім оқуды 2006 аяғында бітіріп келдім. Сол 2007 соңына қарай үйлендім. Сол бірінші қызым дүниеге келуден бір ай алдын, сол дүние анам дүниеден өзді. Сол немересін көрген еді деген секілді сонда бір. Енді пендешілік өкініштер бар ғой әлбетте. Алла жәннатта бірге қылсын. Алла жәннатта қылсын. Бағдарламаның кішігірім салты бар еді. Сізге бірнеше сурет көрсетсек, сол суреттерге қатысты бір өзіңіздің ойыңызды, пікіріңізді білдірсеңіз. Жақсы. Аға, ең бірінші бір суретім. Мына бір азаматты танисыз ба? Жалпы осы азаматқа қатысты не айтқан болар едіңіз? Енді жалпы өзі біреуге бір нәрсе айту үшін бағана Омар радиаллаһу анху айтқандай, сен оның көрші болдың ба, бағана сен оның дүние жағынан алысып көрдің бе, сапарда бірге болдың ба деген секілді. Ондай таныстығым жоқ сол үшін де. Жалпы енді негізі адам кез келген салада жүргенде де сол саласы еліне, дініне, бағанағы халықтың, жастардың тәрбиесіне қызмет етсе деп ойлаймын. Сол үшін де, яғни бұл кісілердің де сол нәрсеге көбірек бағанағы қызмет етсе, соған бағанағы өздерінің күштерін салса деген секілді өзімнің ойым бар. Бәрекелді аға. Келесі бір фотосурет. Мына бір ағамызды танисыз ба? Иә, бұл бұрынғы мәдениет министрі ғой. Арыстанбек Мұхамедиұлы. Иә, бұл кісіні танимыз. Бұл кісі жайындағы әлгі Серік Аббашақтың әзілдерінде, енді ол кісінің бағана парақшасынан жазылып қойғаным бар, сондай әзілдерінде көріп тұратын. Көріп тұрғанмын жалпы. Жақсы, өте тамаша. Келесі бір фотосурет. Мына кісі таныс па сізге? Біреуге ұқсатып тұрмын жалпы. Бұл кісі туралы не айтқан болар едіңіз аға? Не дейміз енді? Қандай кісі өзі бұл? Омар радиаллаһу анху айтқан ғой бағанағы. Омарды анасы дүниеге келтірмегенде дегендей сол секілді. Енді әйтеуір Алла тағала Құран кәрімде адам өзін өзі жақсы біледі деді ғой. Кемшілік тұстарымыз көп, енді соларды түзетуге Алла тағала иншалла күш қуат берсін. Сол иман тақуалығымызды арттырсын деп сұраймын, енді басқа не деймін. Жақсы, рахмет аға. Осылай уақыт бөліп біздің Асыл арна телеарнасына арнайы сұхбатқа бергеніңізге алғыс айтамыз.